ай орнын толтырам деп келіп алып, орнын ойсыратып кетіп жүрме. Е жолға, е жұпқа да жарым маған Құдай ау менің жаным сір екен ғой. Әскерге кеткендерді өліп жатыр. Айт деген өлеңдері маған келді. Олылар туған жерді айтасың ба, ұрылар тұрған жерді айтасың ба? Ей қарқып қайдан айтсын баралашын, әрең сүйреп жүрген ол қарабасын. Шындықты Ринатқана айтар десем, мынауың Ринаттан көп ой шіркін, айта деген нәр айдым. Керісінше олар менен жауап алып таңға дейін мөлейтті көздерімді. Южандардың ұлтжанды екендігін бір жандардың мектебі ой шіркін, дәлелдеп тұр әр айдым, әр айдым, әр айдым. Енді ақындарымыздың төртінші жұбына кезек береміз. Бұл Қарағанды облысының жүйрігі Жандос Бақтұл деген шайыр, қошемет білдіріп қойыңыздар. Жандоспен айтысатын Атырау облысынан келіп тұрған Батыржан Кәдірбай деген азамат. Ал ақындар, сәттілік. Жауаптасып қысқа қайырамыз ақындар. Ай шайырлардың тақымдары жөн болар ақберендей атылғаны. Ассалаумағалейкум ағайындар, тартынбай сөз айтайын татымдары. Еңбекпенен шыңдалған еледіңдер әр тұрғыны саналы ақылдары. Күміс домбыра айтысын жасап бүгін төрінде сайрап жатқан ақындары. Шарш топқа түсем деп Шымғалаға шар тараптан шайырлар топырлады. Қос қолменен қолдаса ағайындар анық қой елге айтарды атым бара. ЛГБТ шыққанда көтерілдің ел үшін қол қусырып отырмады. Арыстағы жарылыс болған кезде барыстардай көрінді батылдары. Мақтаралды су басып кеткен кезде жер жерден көмек берді жақындары. Осындай қиыншылық көзбен көрген ерлік пен қайсарлыққа жақын жаны. Ей Батыржандай ұлыңды қолдаңыздар, бүгінгі бейбіт күннің батырлары. Ей ақынға сахнадан сөз берілді, сөз деген тауып айтқан кезде ұнды. Былтырғы жыл Шымкентке айтысқа кеп Батыржан әңгімемен сөзгелінді. Таңғалып жүргенімде әмиянды жоғалтып болып едім, лезде мұңды. Балалық пен алаңғасар болып едім, әйтпесе кінәлайын өзгегімді. Сақшыларға тауып бер деген едім, кәмелетке толмағаным көзгелінді. Керісінше олар менен жауап алып таңға дейін мөлейтті көздерімді. Сол кезде бір жанағам көмектесіп сейілтті ғой, әпсәтте көзде мұңды. Шымкенттік азаматтар шығарып сап билетінде қолма тез берілді. Карим апай айтыстан жүлде беріп бағалап өлеңімді, сөздерімді. Қысқасы ешқашанда ұмытпаймын қиыншақта көмектескен кездеріңді. Таяқ ұстап келгенге тайым кізген кісілігін көруге көз берілді. Бүгін тағы айналып келіп тұрмын, айтамын деп алғыспен сөздерімді. Сіздерді тағы бір рет көру үшін қолдаңыздар бәріне төзген ұлды. Қайтпаған әмиянның арқасында қайтадан көріп тұрмын өздеріңді. Ақындар ақиқатты өлең етпек, сонда ел қуанышқа кенелеттік. Басында басқа ақынмен жұпталып ем, ұлдарың болған жайды дерек етпек. Нұрмахамбет ағаңыз келмей қалып, сен орнына қосыпты кезерек еттеп. Ақтөбеден бір тойға тапсырыс кеп кетіпті, ақша соның бөлек еттеп.
Ağağının oranına sen gelipsin, menin de ağındığım keremette. Ağağının oranın basa alar mısın, geleule söz aytsan el elen etpek. Birevdin oranına kele vermey, aytsa öz oranında şegelek bet. Jeğilip kap jer bolıp, kaytıp jermey, jelpinip kep otkanda ebelek dep. Nurmuhammed ökünüp jürmeseken, aytsu sağan enim ne gerek dep. Ey toyga seni jiberip Aktöbege, aytsu közüm barum gerek et dep. Ey şını men aytsuğa bekindin be, Nurmuhammed ağanday jetildin be. Aytsta orındı tappağasın, orına jiberse dep ötindin be. Jaltan jaltan qaraysın jan jağına, aytsğa kegeniñe ökindin be. Alamanın işine kırmek tügül körmegen adamdaysın şetin mülde. Ne de bolsa aytısı barın sap ağanızı uyattı yetip jürme. Ey ornın toltıram dep kelip alıp ornın oysıratıp ketip jürme. Вақыт шіркін тым жылдап өтет деді. Айтқан сөзің жан досқа еш өтпеді. Иярас мына мені жіберген ет. Сен барсаң бәрі қолдап кетет деді. Әмияның жоғалтып жүрген ұлға жан досау сенің шаман ой шіркін жетет деді. Әрайдың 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 әрайдың. Мұнда халықтан асқан мұнда ұлы кім бар? Деген жоқ ешкім көңіл суытыңдар. Аяқ асты күн суып кеткеннен соң. Дәл бүгін өлен жырдан үмітім бар. Қазыларды көрпемен жылытқандай көпшілік шапалақ пен ой шіркін жылытыңдар. Әрайдым, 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 әрайдым. Шымкент Қарағандыдан жыл екен ғой. Мұндағы елдің еті тір екен ғой. Ассалаумағалейкум шырайлы өлке, манайың бау-бақша тал гүл екен ғой. Осы айтысқа шақырту келген десіп, мендағы жылдамдықты үдетем ғой. Вокзалға автобуспен жетіп бардым, ол жақта адам саны мың екен ғой. Астанаға пойызға билет алдым, қолда шапан домбыра жүг екен ғой. Содан соң Түркістанға ұшып келдім, билет құны бір шама пұл екен ғой. Шымкентке таксименен зорға жеттім, сөйтсем маған батыр жан жүп екен ғой. Е жолға е жұпқа да жарым маған, Құдай-ау менің жаным сір екен ғой. Сондықтан қошеметпен қолдап отыр, жетпей тұрған елімнің шу екен ғой. Шымкент қазақ үшін жұмақ мекен, мұндағы елдің жағдайы зың екен ғой. Қысқасы төрт түрлі көлікпенен төрт қаланы аралау мұң екен ғой. Жұмаққа кіру оңай емес деген молдалардың айтқаны ой шіркін шын екен ғой. Әрайдым, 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 әрайдым. Уақыт құртпай ендеше байқасуға, жылдан тез кірісейін шайқасуға. Бауырым ақын болып не бітірдің, жұмысыңның барысын айт осында. Әскерге кеткен талай боздақтардың оралмай жатқандығын айтасың ба? Мұнайыңның қызығын қалың қазақ көре алмай жатқандығын айтасың ба? Шахановтың 80 жас мерейтойы тойланбай жатқандығын айтасың ба? Сонана Астанада көкөлөрүн ойланбай жаткандыгын айтасың ба? Көзге күйік боп турган элертинин салынбай жаткандыгын айтасың ба? Каражатын жымкырган кашкындардын табылмай жаткандыгын айтасың ба?
Олулар туған жерді айтасың ба? Орулар тұрған жерді айтасың ба? Осыларды тіліңе тиек етпей, айтысқа кеп тұрсың ба ой тасуға? Жоқ әлде амандасу, қоштасуды жатқайттым деп мәз болып ой шіркін. Қайтасың ба әрайдым, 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 әрайдым. Өз ойынан хабар берді, хабарды да апырай жаман берді. Элерті мен көкелерді айт деп қояды. Дәл солай бұл кезегін маған берді. Әскерге кеткендерді өліп жатыр. Айт деген өлеңдері маған келді. Бауырым қазір жаңа Қазақстан не дейін? Жандос деген балаң енді, әй, 30 жыл айтардай айтып келдік, енді соны істейтін заман келді. Әй, беліміз аман болса, бетегелі ерлерінің еңбегі өтеледі. Мен не әмиянды әдейі жоғалтып бем. Сенің олай айтуың бекер еді. Өзім ақ жейін қоям деп айтады. Сәл кішкене төмендесең етер еді. Мені менсінбей отырсың-ау, бір ауыз сөз санаңа жетер еді. Әй, ақылы қаншалықта аз адамдар басын көкке соншалық көтереді. Әй, Шымкент бетегелі белекен ғой, қонақжай берекелі елекен ғой. Күміс домбыра тігіп айтыс қылған, сөз төркінін түсінген төрекен ғой. Тереңіне үңілсек бұл күмістің қасиетінің аясы кең екен ғой. Адам денсаулығына пайдалы екен, мықты дәрілерменен тең екен ғой. Иммунитеті маздап әлсірепті, мазам болмай жүргені сол екен ғой. Кегезе қан қысымым көтеріледі, сондықтан көңілгейім жоқ екен ғой. Жүрегімнің қағысы да жиілеп жүр, ауыратын жерлерім көп екен ғой. Күмістің ерекше бір қасиеті осының барлығына ем екен ғой. Әй, дәл бүгін мына күміс домбыраңыз иесін табатұғын жер екен ғой. Әй, денсаулық басты байлық болса керде лайықты адамы мен екен ғой. Әй, түшкесін дәл осындай додағашын, шамаңның жеткенше шабаласың. Той басқарып көріпсің бір кездері, өзіңше тақылдаған тамадасың. Той жүргізу қолынан келмегесін, бір екі айда түсіпсің сабаңашын. Одан кейін ойнапсың жайдарманда, көенчік болды қалағасын. Күлдірем деп халыққа күлкі бопсың, белгілі болды сосын жоламасың. Бизнеспен байымын деп ойлапсың, тренингті толтырып санаңашын. Банкрот болыпсың ғой, анық сенің бизнесмен болуға жарамасың. Соңғы жылдар айтысқа шығып жүрсің, білмеймін қанша жерге бараласың. Ақын боп елдің сөзін бір айтпайсың, сен осы неден сабыт нәр аласың. Қарағанды қалаңды түтін басып, зияны тарап жатыр ауаға шын. Жасалмай шұрық тесік жолдарында болып тұр туып өскен қалаңасын. Осына айту сенің міндетің еді, Қарағанды үмітпен қарағасын. Әй, бірақ бұған несін айтып тұрмын, білемін ғой ол іске жарамасын. Әй, қарқып қайдан айтсын баралашын, әрең сүйреп жүрген ол қарабасын. Батыржан жолықты деп жақын алдан, бала екен сөйтсен бұл ақыл ауған. Ана жерім мынандай деп айтасың, елде оған қол соқты шатырлаған. Құрсын бір ауру болды жіберіпті, сау адам жоқ бауы келмеген бе ой шіркін. Атыраудан әрайдым, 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 әрайдым. Деп отсам, маған құшақ айқар екен, бұның ойы жүлденің жайқам екен. Сен жандосты апарып тастадың ғой, ол жақтан енді жандос қайта мекен. Тамада деп бұлғамас сөз арасын, байқа ойлар кетіп қалмасын байқа бөтен. Шаппа шапта суырып салып айтсай,
Байқамасаң өзіңді жайпап өтем. Мына мені танымай тұрып бос өстіп, жамандайтын мынаның шыны мен ой тар екен. Қарағанды да Қарағанды жерінде жамандадың кеуден қуыс ал ішің әй тар екен. Сонда содан сон шындық шындық деп қақсадың. Менен басқа бұны кім байқады екен? Шындықты Ринатқана айтар десем, мынауың Ринаттан көп ой шіркін. Айта деген нәрайдым, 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 нәрайдым. Рахмет, Батыржан. Қайра ғой, жандос. Қазақта қазір бәрі кемел боп тұр. Себебі Шымкентке сенем деп тұр. Біз секілді тек қонақ болып жүрмей, қонақ күту жағына шебер боп тұр. Жұмыспен қамтамасыз еткеннен сон өзбекте өздеріңсіз өлем деп тұр. 22 ғасырдай сабақтасқан он түстіктің тарихы терең боп тұр. Кейбіреулер сендерді шетке сұрып, южандарды бәрінен төмен деп тұр. Бірақ та айту ғонай болған менен, зың өмірдің артында зор еңбек тұр. Жай ғана бір мектебін апқарасақ, естігеннің құлағы елен деп тұр. Қаратаудың мектебі айтыс жасап, елтірегі дәстүрлі өнер деп тұр. Күмістен қалам жасау былай тұрсын, тіпті домбыра жасап берем деп тұр. Содан ғой шарықтаса қазақтығым, біздің ел бар қиынды жинем деп тұр. Южандардың ұлтжанды екендігін, бір жандардың мектебі ой шіркін. Дәлелдеп тұр, әрайдым, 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 әрайдым. Рахмет, айналайын, жандос. Пақырғана қуанар баққа дайын, жақсылар жақын жүрер хаққа дайым. Қазыбек туған елден келгеннен сон, жатқан жерге қалайша жат болайын. Сиратына ендеше зиярат қып, мұсылмандық әдептен аттамайын. Жұрт келіпті көруге қазы құртты, ал мен Қазбек бабама аттанайын. Бір ұлыстың арқалап ақ сәлемін, бір ұлыс топырағын сап қалайын. Басына Құран оқып дұға жасап, сендерден де ақбата ап қалайын. Емреніп келген ұлға демеу берсең, қиқуыңды бір естіп шаттанайын. Сол қиқудан Қазыбек бабамыздың қаздаусын естігенде ой шіркін. Боп қалайын, нәрайдым, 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 нәрайдым. Рахмет, жақсы айтсыңдар, шама шарықтарың белгілі болды ғой деп ойлаймыз. Ал айтысты бастаған Батыржан Кәдірбай, Атырау облысы. Бал көтеріңіздер, 9-9 бірыңғай 9. Қарағанды облысының ақыны Жандос Бақытұлы. Жандос бірыңғай 9, екеуіне де бірыңғай 9 қойылды.